Наурыз мерекесін оңтүстік қазақстандықтар жылдағыдан біршама өзгешелеу ұйымдастырыпты. Шымкентте мерекеге арнап 36 ақшаңқа киіз үй тігіліп, алты бақан тұрғызылды. Бірлігі жарасқан оңтүстік жұрты тайғазан көтеріп, наурыз көже әзірледі. Көпшілік жеті түрлі астан жасалған дәмнен ауыз тиді. Қыстаудан жайлауда бетке алған көш керуен шырайлы қала ортасына қазығын қақты. Қазір менің әріптесім мерекелік шара өтіп жатқан жерден тікелей қосылымға шығуға әзір тұр. Қанат оңтүстік жұрты наурыз мерекесін қалай тойлап жатыр? Яшын мәнінде бірлігі бекем оңтүстік Қазақстан облысының жұртшылығы әз наурыз мерекесін жоғары көңіл күймен атап өтіп жатыр. Шымкенттің орталығындағы әкімшілік іскерлік алаңына мыңдаған қала тұрғындары жиналды. Ауа райының өзі өздеріңіз көріп тұрғандай керемет болып тұр. Қыстан аман есен шығып төрт түлігінің аузы көкке жеткен шаруалар биылғы жыл ақ мол болсын, еліміз ырысты болсын деп бір бірін мерекесімен құттықтап жатыр. Ал қатар тігілген киіз үй жақтан томпақ болып піскен бауырсақ пен асылған ет және наурыз көженің иісі келеді. Ақшаңға киіз үйлерден шығып, кесемен наурыз көжесін сынған қыздардың ұлттық киімдері керемет сәнді, өздеріне жарасымды. Көпшілік әжелеріміздің жеті түрлі астан әзірлеген дәмінен тойғандарынша ішіп жатыр. Ал мерекелік шараның негізгі бөлігі наурызнама деп аталған театрландырылған қойылыммен басталды. Түрлі ұлттың киімін киген қыздарымыз мың бұралып би биледі. Күміс көмей әншілер тамылжытып ән салды. Сахнаға шыққан Қыдыр ата мен абыз ақсақалдар көп ұлтты қазақ елінің тәуелсіздігі тұғырлы болсын деп тілесті. Әсіресе қыстаудан жайлауды бетке алған көш керуеннің сахна ортасына келіп қазығын қағуы әсерлі болды. Мерекені тамашалауға келген адамдар ерте замандағы қазақтың ауылында жүргендей әсерде қалды. Әз наурыз мерекесінің жоғары деңгейде өтуіне өңіріміздегі этномәдени орталық өкілдері де өз үлесін қосып жатыр. Қазір менің жанымда Иран этномәдени орталығының төрағасы тұр, жалпы Нұрсбек аға, бүгінгі мерекеңіз құтты болсын. Жалпы сіз үшін наурыз күні қаншалықты маңызды? Рахмет. Біріншіден мен жалпы құрметті қазақстандықтар аз наурыз құтты болсын деп айтқым келеді. Бұл халықта айтады ғой, наурыз оңтүстіктен басталады деп. Мынаны өзіңіз көріп тұрсыздар, не деген керемет. Халықтың бәрі мына үлкен қаладағы алаңда жүріп, наурызды той думан боп тойлап жатырмыз. Наурыз деген сөз бұл Иран халқынан аударғанда парс тілінен нау дегені жаңа, руз күн. Себебі жаңа күн дегені жылдың жаңа ыртуы, жаңа жыл. Көктем оянып, табиғат оянып, барлық жерде тазарып, бұл наурыз деген бүкіл мұсылман халқының өзі үлкен мереке мейрамы. Барлығының да сосын кейін мейрамы бір шамалы айырмашылығы бар. Біз осы жерде Қазақстанда айран көжеге, наурыз көжеге үйренгенбіз. Иранда оны айран аш дейді. Айран аш деген себебі ағарған білінеді. Ода жүгері, бидай, күріш, ноқат қосылып сондай тағамдар дайындалады. Наурыз мерекеге мына жалпы елімізде тыныштық болсын, әр отбасында саулық болсын, ауыз біршілігіміз болып аспанымыз ашық болсын. Наурыз мереке құтты болсын. Рахмет, сізге де мерекеңіз құтты болсын деп тілейміз. Жалпы бүгін ұлыстың ұлы күні, дәл осындай мерекеде ұмыт болып бара жатқан ұлттық салт дәстүріміздің дәріптеліп, әдет ғұрпымыздың жаңғыратын сәті және бұл мереке елдегі ауыз бірлікті дәріптейді. Мерекелік шара қаланың орталығындағы басқа да саябақтарда жалғасын тауып жатыр. Астана. Е, Қанат, рахмет, көрермендеріміздің естеріне салайық. Әріптесім Қанат Жүнісбек оңтүстіктегі халықтың мерекелік көңіл күйін жеткізді.